Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бүгін өте дәмді драники жасайтын боламыз. Ол үшін бізге картошка, жұмыртқа, пияз және тұз, қарабұрыш қажет болады. Алдымен осылай картошкамызды теркадан өткізіп, сосын екі жұмыртқамызды үстіне жарып салып, қарабұрыш, тұзымызды сеуіп аламыз. Сосын осылай пиязымызды турап, оны да осылай салып аламыз. Сосын жақсылап араластырамыз да үстіне ұнымызды, күштен көзген ұнымызды саламыз. Оны да жақсылап араластырып болған соң қызып тұрған табамызға пісіреміз. Достар, бір ескертетін жағдай, осылай табамызды қыздырып тез пісіріп алмаса, картошкамыздың суы шығып кетуі мүмкін. Сол себепті тез пісіреміз.